Японияның түштік батышында екі рет жер тітіреді. Қырсықтан 9 кеше мерт кетіп, 400-дей адам жарақат алды. Японияда 2011 жылдағы қату жер тітіреуден кейін келе ұшу зілзала қатталды. Ал уақытта цунаминің жиынтығынан өліп және дайынсыз жоғалғандардың саны 20 мыңнан асқан. Кюсю аралындағы Масики шаһарчасында жума күні ертең менен аскерлер тамақ-аш даярдап, жергілікті тұрғындарға таратуда. Мұнда жашаған әйел екі жолқы жер тітіреуден кейін үйлерін таштап кеткенге арғасыз болған. Алар мектептерге және башқа қоғамдық жайларға жайғаштырылды. Зілзала бейшембіде және жума күні түн ішінде болған. Алғашқы жолу аның қуаттылығы 6 балға жетсе, екінші рет 6,14 бал болды. Жер титирөөнүн очогу Кумамото шаарынан 11 чакырым алыстыкта болуп, баарынан Масики шаарчасы катуу жабыркаган. Ал жерде 9 адам мерт кетип, миңге жакын адам жаракат алган. Алардын 44 миңден ашыгы көчүрүлдү. Көпчүлүгүнө түндү көчөдө өткөргөнгө туура келди. Кыштымы? Мен аябай корктум. Так куруктай албай койдум. Жинан жерде икмесен дисен. Мен эвакуация борборуна барган жокмун, анткени короо жайым абдан чоң. Калың кийинип эле сыртта турдум. Бұл жолқы жер титіреуінің күштілігі 2011 жылға қарағанда азырақ болғаны менен, аның тигізген тәсірі ошондой эле болды. Анткени зілзаланың очогу құрғақта жана өтө терең емес болған. Бирок цунамиден кейін құрылған құрылыштардың сапаты бекем болғандықтан өлгендердің саны азырақ болды. Кумамотаның ауруканасына дагы 100 киши алып бардык. Ошондо жаракат алгандардын саны 860 адамга жетти. Азыркы учурда алардын 53-ү оор абалда. Элге жардам берүү максатында аймакта азыр 3000дей куткаруучу иштеп жатат. Масикиде полиция, өрт өчүрүүчүлөр жана куткаруучулар аймактарды бөлүп алып карап жатышат. Зилзала учурунда Кумамото шаарындагы белгилүү самурай колпусу да жабыркады. Айнас Кадырова, Тилек Эркин уулу, Коомдук 1-канал.